сәлем оқырмандар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар айбол мен сынды бала қартайғанша жоқ жасамыз тартқанша тату тәтті тұрды тек жалғыз ақ кілтипан перзентсіз еді әуелде уайым кейінірек қайғы ақыр түбі ішке түскен тіршілікке керағар болмаса да үнемі жан ауыртып көкірек сыздап тұратын шарасыз үйренші жазмышқа көнбейтін пенде бар әлкеде кім ойлапты айбол он жеті жасқа келді сол жылы мектеп бітірмек енді кәмелетке толар толмаста майданға әкетуге тиіс аудандағы комсомол жетекшісі бітірген бітірмегені бар құралпас оншақты баланы арнай шақыртып алып ңес беріп еді айбол хош көрмеді ауылдағы алдыңғы ағалар түгелге жуық қырылып біткен бұл да өлімнен қорықпайды тек мезгілсіз ажал құрығын өз еркімен мойынға салғысы келмеген анығында сынды баланы қимап еді екеуі жақында ғана жарастық тапқан бұл оқитын орта мектепте кітапханашы болатын жасы толған 18. сегіз бірақ өзі анық өз қалауымен тіленбесе әскерге шақыра алмайды ал айболдың жасы толмаса да арнап сұранбаса да әкетуге мүмкін екен әлгі комсомол жетекшісі екінші қайтара келтіріп қатты ескерткен сенен басқа сегіз бала түгел өтініш берді кері тартқан жалғыз өзің егер еркінмен тіленбесең әскериатқа сыртыңнан қажетті дерек береміз 18-ге толды деген абыроймен ар советтік социалистік отанды сүю керек ұлы сталин үшін балшабек партиясы үшін тағы қаншама насихат айтқан Алай айболдың ұлы сталинге де балшабек пен советке де дау жоқ социалистік отанды Терс көрмейді алсынды баланы анық сүйетін қыз да солай сияқты әлде бүгінгі ауылдағы жігіт тапшылығы ма ұзын бойлы биік қабақ қоңыр көзді аққұба бойжеткен өзінің құлағынан әрең асып тұрған шарқы бірақ қағылес нәзік баланы тәуір көріпті шын сияқты шын айболдың күмәні жоқ еді осы жазда тіпті мектептегі оқу бітер бітпесте келін түсірмек қайткенде де ажалға асықпайды осылай шешті екеуі келсе отырып дәл осы кезде ойламаған жерден қырғын соғыс аяқталды сенер сенбес жағдай қашан сонау қырық бірінші жылдың сары күзінен бері әне жеңдік міне құртамыз деп келген енді бір жола талқандадық барып кірдік астана қаласын алдық деп дауылдатқан мен дүдәмал көп еді ақыры шындыққа айналды арада ай өткенде оқуда біткен яғни бар бала кәмелеттік аттестаттарын алып еркіндікке шықты сол күні кешке айбол ғашық сынды бала сұлуды өз үйіне оң аяғымен енгізіп еді арты әжептәуір әңгімеге ұласқан жасы жетпепті Аброй болғанда қыз емес жігіт заңда жасы кем жауапқа тарту туралы тармақ жоқ екен бәрі бір іске ілінді әлгі кәмелетке толса да бойдақ әрі әскер жасынан асып кетсе де соғысқа бармаған комсомол жетекшісі пәлелі қағас түсіріпті қозғалып тергеліп үлгермеді болды баяғы мектептес ауылда сегіз баламен қоса екі шақырым жердегі нарын қаласына шақыртқан қарақайыс түйе жеккен ескі арба мен ұшқасып жаяулап арада бес қонып әрең жетті әскер емес екен әскерден босату соғыс бітті енді бейбіт еңбек бүлінген шаруашылықты қалпына келтіру отаншыл ер жігіттерге алғыс қолдарына бір бір жапырақ қағаз берген сонда көрді бұл да арыз жазыпты жасым 18-ге толды отанымызды қорғап үлгермедім енді жаудың ордасын ойрандауым керек деген бұдан бұрын да талайдың түбіне жеткен әлгі сұғанақтың шаруасы тіпті жақсы болды айбол сотқа алғыс яғни куәлік қағазын әкеп көрсетіп оп оңай құтылған ол ертеңіне әуелгі және одан да соңғы ең үлкен қуаныш ұзақ жол үстінде тұтас екі апта аралары ажыраған сағына аңсаған сынды баламен қайта табысу бұдан соң ешқашан жұптары жазылмады иә сырттай оқуға түсерде алыстағы семейге барып қайтқан оның өзінде әуелгі курстан соң екінші жазда сындыбаланы қасына ала кетіп еді қалалы жерді көреді дүкен жағалап базар аралайды құдайға шүкір табыстары мол қызметтері жақсы еді сынды бала баяғы кітапханада Алай бол мұғалім сол қызықпен әуелгі жас дәурен 25-ке дейінгі уақыт өте шығыпты бұл кезде ғайыптан тірі қалып соғыстан аман есен қайтқан жігіттер де тегіс бейбіт өмірге араласқан. араласқанбойдақтарының өзі түгел үйленіп біткен әйтсе де басы бос қыз көп сынды бала қарайлас одан аз маз үлкен тіпті кіші жаңадан бой түзегендердің өзі тұнып тұр бір мүшесі кем болса да еркек атаулыға қолы жеткен әйел заты түгел бақытты сияқты өзге емес сынды бала тағдырын әйтеуір біреу емес айболмен телегенге шынымен ақ риза жаңа ғана қосылғандай күндіз аралары ажырамайды түнде құшақтары жазылмайды тек басқа жұптардың бәрінде жапырлай туып жатқан бала ғана әзірше елесін көрсетпей әуелгі үш жылда ойланбаған одан соңғы төрт жылда сенімнен айрылмаған кейінгі бес жылда үмітін үзбеген ақыры отызға келгенде күмән түсті отыз бен қырықтың арасы қиялмен өтті арман алыстап кеткен бірақ екеуара неге қалай деген сөз тумап еді және үмітте бір жола үзілмепті сынды бала қалаға барған бір сапарда арнайы дәрігерлік тексерістен өткен бәрі дұрыс онда рас отыз екіде қайткенде де жас қой енді күйеуіңізді қаратыңыз депті қалай айтар қаралғанда не өзгермек көрініп тұрған ойыс кемісі ештеңесі жоқ онда да бәрі дұрыс ендеше әлі де мүмкіндік түгесілген жоқ сонымен алдамшы көңіл жетегінде әжеп тәуір заман өтіпті содан бір күні сынды бала қырғалтыға қараған еді кейінгі кезде жайы болмай жүрген ақыры бір күні кешкі шай үстінде айтты ендігі кінәменен қайткенде де бала көтері алмаспын деп екеуі атау керелерін ішкендей үнсіз тынып құраған дастарқан басында ұзақ отырды содан соң шамды сөндірмеген қалпы төсекке жатты қараңғылық түссе екеуін қатарынан жалмап қоярдай біріне бірі тығылыса үн түнсіз құшақтасқан қалпы бір кезде бала шалқасынан аударылып түсті ауа жетпегендей көрпені кеудесінен төмен ысырған аққұба өңі сұрлана толқиды бет ажары әлі де әжімсіз еді ал омырауы жазық кеудесі толық бар денесі бұзылмаған баяғы он сегіз емес әрине отыздағы қалпында сақталғандай керіле созылып кеудесін көтере бере әлі құрғандай сылқ түсті де екі қолымен бетін басып өксіп жылады өмірінде алға рет назаланған тәңірі тағала неден жаздым неден сорлы болдым дейді бүгінде жұрт далаға тастап жатқан бір шикі өкпені бізге неге қимадың деп еңіреген онсыз да қапалай болдың өне бойын қара тер жауып кетті жұбатарға сөз таппаған ақыры айтты сенің овалына қалған бағыңды байлаған мына мен деді әуелде асықтырып майданнан оралатын атпал жігіттерге жеткізбей алып кеткен мен жазықтымын бәріне деді сынды бала бар қайғы зары қылышпен кесілгендей қалтынды содан соң тарқатылған күрең шашы бетін жауып басын көтерген сен не айтып тұрсың деді басынан тоқпақпен ұрғандай мәңгіре абыржып азғана бөгелді мүмкін мен шығармын сені тұқымсыз қалдырған деді соншама неден тарындың деді бар кінәні бар салмақты көтеріп алған кейіпте енді айболдың көңілі босап еді сынды бала еркіне жібермеді тұр деді бәрі жақсы бар қайғы осымен кетсін шай ішейік жаңа жаңа бір өмір бастайық деді тұрды бет жуылды қайғы тарқаған жоқ жаңадан таза киініп тастарқанға отырды екеуден екеу ғана Сынды бала мұңды жүзіне күлкі үйіріліп баяғы үлкен үйге алғаш келін болып түскен күнгі толқыныс қуанышы туралы айта бастады сол бір күнгі қызығы сол бір түнгі мерейі қырық жыл бейнет көруге татитындай екен айболдың да ойы алғашқы күн алғашқы түндер ғана емес бар ғұмыр бақытты болыпты бірақ сыртқа шығарып айтпаған үнемі көкейде тұрса да бұл жолы анық ақиқат жағдайды қайталап жатуды артық көрген дәл бүгін дәл осы сәтте қаныққан, -қан, жабыққан мезет бейуақ шарасы сағатта орайы келіп тұрса да оның есесіне басқа бір кептің шетін шығарды екі рет ұмсынып үш рет жұтынып барып ақыры осы біз бала асырап алсақ қайтеді деген yeah. сынды бала аңырып қалды басын көтере еңсесі жазыла кейін серпілген шошып кеткендей содан соң бетін басып тағы да жылаған жоқ төмен қарап тұқшиып отырып қалды Иә. талай айтқан баяғыда сынды баланың өзі бірақ айбол хош көрмеп еді бірге туған тіпті немере шөбере жақыны жоқ аталас шамағайын баласын бере қоя ма берсе ақыр түбі ме оның үстіне ел білет жұрт көреді енді өзі соған мегзеп отыр ауылдан ағайын арасынан емес деді жақын деп айтарлық кімің бар сырттан қазіргі жастар әрқилы жағдайда сол жетімдер үйінен таңдасақ сынды бала басын изеді енді тағы бір күліп бір жылаған жаз еді бар қаражатын жандарына салып қалаға аттанды қыдырып дем алып қайтуға шындығында бала тауып алуға әуелі нарын бармақ одан облыстық қала семей одан да асып астана алматыға қайткенде кеңінен қамтымақ жолдары болуға тиіс алматы аспаған семейге жетпеген іргедегі нарыннан тауыпты мұнда балалар үйі жоқ екен бірақ тастанды балалар ұшырасады ұшырасқанда перзентханадан шыға бере тастап кеткен жағдайлар болған болды былтыр ғана әктілеп куәландырып арнайы медбикемен семейге апарып әрең өткізген ал осы жақында ғана ерте көктем анада ғана қаланың қақ ортасындағы қоқыр жәшіктен шықты кіндігі де кесілмеген кішкентай қыз қатып қалыпты әлдебір бетсіз салдақы тапқан тастаған осындай сұмдықтар өздерімен ауылдас тіпті бесінші әлде алтыншы атадан қосылатын иә жетінші екен жасы тетелес жамағайын айтқан. Баяғыдан бері осында орныққан білікті дәрігер ертерек хабарласқанда әйткенмен деген бір күмәнді жағдай болып тұрғаны бір жас қыз түсті кеше ғана аман есен босанды балпанақтай ол. бірақ уайымды назалы деді жылай береді бала емес әлгі қыз ешкімі жоқ сияқты әйтеуір артынан кісі келмеді өзі де ешбір дерегін айтпайды сірә басқа жер басқа қаладан жол жөнекей поезда толғақ ұстапты жедел жәрдем бізге вокзалдан алып келді екеуінің де өзегі солғ ете түсті қыдырбек деді сынды бала демі дірілдеп сол қыздың артынан мен барайын туыс апай ретінде барды барғанда тәртіп ішке кіргізбейді сырттан дәм берген ыстық сорпа нәрлі тамақ араға қолды аяқтай медбекелер түсті сырттай сөйлесіп жағдайды біліп тұруға жаңағы әрі жақын бауыр әрі осындағы әжептәуір басты қыдырбектің шапағатымен ақыры не керек әлде төртінші әлде бесінші күні сыртқы ашық терезе арқылы қыздың өзімен жүздескен сыздықтап жөн жобасын айтты өткен жазда алматыға оқуға барған түсе содан ауылға қайтуға намыстанып келер жылды тосып тоқыма фабрикасында жұмыс жасап жүргенде әлде алып қашқан әлде алдаған енді не тиын тебен жоқ не мекен тұрақ жоқ ешқандай амал таппай елге қайтыпты уақытын жағдайын нақты білмеген әйтеуір жетіп алайын дейді ғой әлде семей әлде өскемен енді бір сөзіне қараса семейден алматыға бара жатырма, қалай әйтеуір шатысқан адасқан бір жағдай әуелде ойлағандай елге көрінер де беті жоқ енді өзі де білмейді не болғанын не боларын не болғаны белгілі еді алып қашса да алданса да тіпті өз қалауымен сейіл құрса да күтпеген пәле жабысқан содан қайткенде құтылсам деген ақыры ешкім білмес адам танымас жерде сәтімен аяғы жеңілдепті енді не болары сынды бала ақылшы әрі тілектес апайы ретінде ептеп айтты айтты ақыры көндірді баласымен алып шығады қол аяғын бауырына жиғанша жақын туыстарының үйінде болады содан соң қалтасына бар қажетіне жетерлік көп ақша салып береді басы бос қай тарапқа да жолы ашық әрине сәбиін тастап кетеді келісті Иә. көнді келісті сорлы қыз қуанышын жасыра алмаған енді бір ғана кілтипан перзентханадан шығарда қағаз толтырады ғой нәрестеге әуелгі сана деген кім болса да енді толық есімін айтады сынды бала тиесілі жөн жосығымен онысы да оңай бас дәрігер бұл апаңның туған қайнысы бәрін тиісінше толтырып береді қыдырбектің өзі ақыл қосып еді солай етсек бұл қыздың дерегі белгісіз айтып отырған аты жөні сөз жоқ бекер осылай десе бізге де жеңіл күнәдан да қылмыстан да шет боламыз толтырамыз да береміз деп және үлкен сауап сіз ғана емес ең алдымен бала үшін күмәнсіз нәрсе шыға бере мұнда болмаса басқа бір жерде жолға лақтырып кет, обалдың тіпті үлкен пәлекеттің алдын алған мейірбандық деп не керек апта ай емес тұтас бір жылға созылған жеті күннен соң қызды баласымен қажетті қағаздармен қоса алып шықты өздері жатқан мейманханаға емес азғана күнде ең жақын туысқа айналған бас дәрігер бас қомқоршы жолы болыр қыдырбектің кең аула көк шатырлы жеке үйіне абыр сабыр қуаныш үстінде кешті батырып таңдатырды. таң атқанда қараса бала орында жатыр қыздың өзі жоқ елбіреп есі шыққан сынды бала қасында болған түні бойы баққан қаққан ала кеуінде көзі ілініп кеткен екен қажетімен сыртқа шыққан қысыл беті қақпадан асып түсіп қарасын батырыпты жай кетпеген өзіне еншілеп бөлген ақшамен қоса сынды баланың бар қаражаты барлық әлекей сақина жүзік айна тарағы салынған қол сөмкесін қоса алып кеткен әуелде аңырған екеуі артынан шынымен қуанып еді енді ешқашан қайыра соғып тіпті көлденең жағдайға себеп болған көзімен көріп үйіне әкелген мекен тұрағы белгілі қыдырбекке де ерте ме кеш пе әлденедей бір талап қоя алмайды онсыз да өздеріне берілген бала бір жола меншікке көшті деген сөз қуанышта шек жоқ бірақ бар қиындық осы жерден басталған әуелгі келісім бойынша манағы қыз бүгін ертең бірер апта бойы жас сәбиді ауыздандырып уызға тойғызып кетуге тиіс еді бірақ уақа емес ана сүті кеміс тіпті мүлде емшектен қалған сәбилерге арналған әр қилы қоспа қоректер болады екен оп оңай тауып алысты сыртында топ толық сап сары кішкентай орыс баласының суреті бар әдемі қорапша іші толған ұлпа ұнтақ екі қасығын бір стақан қайнаған ыстық суға езгенде кәдімгідей аппақ сүт болып шықты бұдан басқалары да бар көрінеді мәселен қою ботқа іспетті ол енді кейінірек еңбектей бастағанда ал әзірше осының өзі жетіп жатыр езді берді тойды міне рахат бұлар ойлаған шіркін ауылға бір жетіп алсақ Бұлғыртау мен екі ортада баяғы ат арба өгіз арба емес кәдімгі машинаның өзі жүреді рас тас жол жоқ таланың шаңдатқан қара жолы таудан асасың белді басасың тегіс жерде оппасы сай салада шалшық батпағы бар әйткенмен екі жүз шақырымдық сапарда асса ара қонасың Кейдетіпті тіпті тәулік өткізбей түнделетіп жетесің балаларын шаршатпай аман есен ел шетіне ілінсе қазір жаз жаңа шыққан биенің таза саумалын беріп оп оңай кәдімгідей асырар еді ғой мына жасанды қорек те керемет екен қосымша бәлкім негізгі тамақ ретінде 10, жиырма тұтас бір жәшігін ала кету қажет міне қазірдің өзінде бар мәселе шешілді сөйтсе шешілмепті жағдай бұлар қуанғандай тым жеңіл болмай шықты таңертең аштықтан жылаған бала тамаққа тойып тыным тапқан шымырап ұйықтап кеткен көп ұзамады әлде ішіне жақпады ма әлде басқадай пәле ме енді тоқтықты көтер алмай мазасы кетті кішкентай ғана қарны шеңбірек атып шырқ Шегі қатып көгіре солықтап әрең тыныстап тынымсыз бақырады екеуінің жаны шығып кете жаздады үй иелері де бәйек болған бала өсірген өзі де кезінде қосымша қорек ретінде осындай сүт берген жасы тетелес келін бар емін жасап жатыр баланы кешеден бері осымен екінші рет шымшым -шым суға түсірді ішін сылады қарнына құйрық май жақты әйтеуір бір ретке жандары қалған баланың балаға өбектеген екеуінің кешкі тамағын шамалап беріп еді шамалағанда өлмес қоректен көбірек әлгі шипалы саумалға жеткенше осылай тамтымдамақ есеппен түн ортасынан аумай тағы да ауыр азап басталған әлде жақпады әлде жармады қолда аяққа тұрмай шаршыр етеді енді мүлде естер шықты Әлделеді, айналды толғанды сылады сипады етпеттей ұстады тігінен көтерді қырындай ұстады ақыры шегі түйілді ме ауруы қайтты ма азғана тыншыды тіпті аузын әнтек ашып кірпіктері айқасып кәдімгідей ұйықтап кеткен сол кезде мана өңі қашып қара тер болған енді қызара толқынып мейірленіп отырған сындыбала айтты омырауым тітіреп барады деді кеудесін көйлек сыртынан ұстап содан соң алдын ашқан ақ мама томпағы бұзылмаған бірақ соңғы жылдарда салбырамаса да босаңсып бір тартқан қос емшек тырсылдай толып тұр екен сірә сүт келді деді сындыбала абдырап бір жағын ептеп сығып көріп қара барқы түйменің ұшы тар үрпіден ірі ақсары тамшы көрінді Ал құдай деді сындыбала көз жасы саулап есі шыққан айбол қалбалақтап жүріп әлде әлдебір қуыс ыдыс әкелді сындыбала ағыл тегіл көл жасы көз жасымен бірге қос емшегін сауған бойым иіп барады деді қырық жыл қатқан қу тамыр қақтап ақырына дейін тазартты қазір қайта толады Иә бие сауымға жетпеді тітіреп қайта тоған бірер сағат тыншып ұйықтап кеткен сәбиі бұл кезде беті тыржиып аузын ашып қыңқылдай бастап еді іңгға жетпеді тіршілік бұлағы ананың ақмамасы аузын толтырған жасы тиылған көзі жанарланып жүзі нұрланған сынды бала бақыттан басы айналғандай тұла бойы түгел жадырай күліп еді ал бірде бозарып бірде қызарған айбол отырып байыс таппады тұрып тыныш көрмеді шашалып қалмасын деген жан торсығын құныға сорып жатқан балаға бір маужырай мейірлене толғанған қосағына бір сүйсіне қарап әй өзі де мықты екен деді содан соң алақанын уқалап Ақылда, деді сынды бала сәбиіне еміреніп ауыл алыс жақын дос жар ағайындар өту абыр сабыр біреуге таң біреуге қуаныш шындығында таңданатын ештеңе де жоқ қырықтың жуан ортасында бала көтеріп жүрген әйел аз ба рас жетінші сегізінші тоғызыншы оныншы бала сонда да ерекше белгісі байқалмаған ешкім ештеңе естімеген несі бар үлкенді бой жасырады соншама жыл зарыққанда тым сенімді болмаған ғой ай күні тақағанда жұрт көзінен аулаққа алыс қалаға барып арнайы дәрігердің қолында босанған жоқ жетімдер үйінен асырап алса керек дейді кейбір құмар қатындар нарынға ғана барып қайтты онда дегдом жоқ тесті тілектес сапсындар. бала өзінігі жаңа туған қағаздарына дейін қолдарында даладан келген бала болса сүт қайдан шықты әне әлделеп емізіп отыр емізуі рас оны көрді қағаз да шын екен енді тіркетіп метіркелеп алу керек келген күннің ертеңіне бармақ еді бірақ әуелде азғана кілтипан шыққан екеуі апта бойғы абыр дабырдан соң жаңа туған балаларына ат әлегімен тағы екі үш күн бөгеліп қалып еді мұндай ерекше балаға өзгеше есім керек қой арыдағы алпамыс қобыландыдан бастап бүгінгі бауыржан мен мәлікке дейінгі аралықтағы барлық батырды түгендеп өткендегі абай мен шоқаннан кейінгі мұхтар қаныш сәбит ғабитке дейінгі аралықтағы барлық ақын жазушы ғалым оқымыстына саралап бағзыдағы асан жиреншеден асып ортадағы қазыбек құттыбайдан озып кейінгі осы өңірге малым байғара жобалай кеңгірбайларға тағы байыздамай әбден дағдарған бәрі де жақсы ірі келісті алайда бәрін бірдей атай алмайсың ғой біреуіне ғана тоқтау керек тоқтай алмады ақыры айбол айтқан сенің атыңды қоялық қалайша деген бақытты әйелі бұл ұл ғой тіпті әкесінің аты болса да жұрт күнбей ме жоқ деген айбол нақты өзін емес мәселен сындыбек сындыбай десек немесе бірдеңе бала ер бала бал бала ақ бала. иә таптым сағым бала сынды бала сағым бала тамаша ат әрі туған анасымен қосақтас мен де таптым деген сынды бала күліп екеуміздің аттарымызды жалғайық ортақ осы екеуімізге ғана тиесілі бала ғой сөйтіп сәбидің есімі айсын болып шықты әкесі ай болдан ай шешесі сындыбаладан сын айсын ғажап ат және ешкімде жоқ және екеуіне ғана тән осыдан соң бар шаруа біткендей азаматты құжаттар тіркеу бөліміне барып еді меңгерушісі өздері бала кезден білетін сәния деген әйел есебі есеп емес тумысынан қыз сания десе дегендей әдемі еді кербез паң еді ақыры соғыс біткенде жапырлай келген қаншама жігіттің біреуі бұйырмай соға бас қалды әуелде ешкімді менсінбеген артынан ешкім қарамады сол ежелден дос жар сәния ауырып сырқады ма шаруадан босамады ма үйге келіп шықпаған бұлар балаларын көтере жадырап кіргенде қату қабақпен қарсы алды тісі ауырып отырғандай сыздап әрең сөйлеседі сірә әлденендей бір көңілсіз жағдайға ұшыраған келер мезетте көңілсіздік емес қырсықтың себебі белгілі болды қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық